Жол азабын жаңа ғана өздеріңіз куә болғандай, Астананың іргесіндегі Қосшы ауылына күнде қатынайтын жүргінші жақсы біледі. Шешімін таппаған коммуналдық мәселелер де көп ақ. Тұрғын үйлерде қатырып салынды деуге аузың бармайды. Арызданбаған жеріміз жоқ, бірақ әлі күнге еш ескерусіз қалып жатыр шағымымыз деп шулайды бұндағы ағайын. Жалпы осы Қосшыдағы жұрттың жергілікті және жауапты басшыларға айтар базынасы жетеді. Тілшіміз Ғабит Ұзақбай тұрғындарды тыңдап қайтқан еді. Астана мен Қосшы ауылының арасына қатынайтын автобустар саны өте аз. Бірінен қалып қойсаңыз, келесісін күтуге бір сағат шамасында уақыт керек. Оның үстіне жолдың сиқы да мынау. Қары уақытылы тазаланбағандықтан жолда тарылып барады. Жол азабы әсіресе ересектерден 40 теңгеге кем төлейтін оқушылар үшін қиын болып тұр, дейді тұрғындар. Өйткені оларды мінгізу тиімсіз көрінеді. Мен өзім 4 бауырым бар, Қосшыда мектепте оқиды да, сабаққа 2 күннің бірінде бармайды. Себебі автобустағы кондуктор кеудесін итеріп түсіріп тастайды балаларды. Кеудесін итеріп кәдімгідей, өйткені олар 20 теңге алады да. Жол тауқыметін былай қойғанда ақшасын толық төлеген жаңа үйлеріміздің де сиқы мынау. Көп жерде электр сымдары әлі күнге дейін ашық күйінде қалған. Кіреберістің тазалығы да жетісіп тұрған жоқ. Ең басты мәселе жоғарғы қабаттарға судың қысымы жетпейді. Жуыну үшін түнгі 12-1-ге дейін тосу керек, дейді қиналған тұрғындар. Жалып айтып атырмыз, шақырып атырмыз. Келет, қарайт, кетет, подъезд дұрыс жиналмайды. Осы үйдегі кемшіліктердің бәрін айтып, Альянс Тройға да жаздық, Қосшы әкіміне де жаздық, бірақ одан нәтиже аз. Қазір 4-5 этажға су бармайды. Лесная Поляна тұрғын үй алабына жауап беретін мекеме қызметкерлері тұрғындардың барлық арыз шағымын ескеріп орындап отырмыз. Сол себепті олардың айқайшу шығаруларына еш негіз жоқ дегенді айтады. Бәріне жақсы болмайсын дегенде, бірақ бізге келген, бізге звандаған кісілер жаңағы жағалығы жасаған кісілерді жаңағы айтқандан біз өзіміз қабылдап алып, жаңағы мен өзім осында отырсам заявкілерді қабылдап алып, начальник учаскеге беремін. Өзінің электриктерін енді өзіне қарайтын кісілердің бәрін жұмсайды. Ал тұрғындар болса, жағдайымыз толыққанды түзелмейінше арыз шағым жазуды тоқтатпауға бел буған. Ғабит Ұзақбай, Қуаныш Әбуов, Қазақстан ұлттық арнасы.